Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Сіздермен бірге кәсіби көзқарас Айдары, оның жүргізушісі мен Әскер Пиреев және қонағымыз Айдар Садыров. Бүгін Айдар Садыров мырзамен бірге IT технологиясы жайында әңгіме қозғаймыз. Айдар мырза, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Мына бүгін біздің бағдарламаға сіздің кәсібіңіз жайлы, IT жайлы, нарықтағы орны қандай екен, ол қаншама бізге қажет екен жайлы әңгімені бастасаңыз, бірақ ең баста бұл кәсіпті таңдаудағы мақсатыңыз қандай болды, түрткі болды ма содан бастап? Жалпы қазір менің компаниям бар. Біз жалпы мобильді қосымша дейді ғой, мобильді приложение. Сондай мобильді қосымшаларды тапсырыс бойынша алам жасаймыз. Өзіміздің екі үлкен жобамыз бар. Саған. Олардың біреуі Ағарбай станциясында көлігінен шықпай-ақ телефон арқылы бензин сатып алатындай мүмкіншілік береміз. Екінші жобамыз ол электронды амиян дейді, жаңағындай кейбі амиян сияқты бір амиянда, бірақ өзінің бір ерекшеліктері бар. Мысал үшін біздің амиянда қолданушылар кез келген жерде сақина арқылы немесе сағат арқылы. Ал жалпы мысалы ең бастан бастайтын болсақ, неге осы мамандықты, осы кәсіпті таңдадыңыз? Қандай мақсатпен таңдадыңыз? Неге IT деп сұрайық онда? Жалпы осы 2000-ші жылдарда мен теледидар көріп отырып, Жапониядағы бір көтерілістерді көрдім ба? Жұмысшылар далаға шығып, жаңағындай біздің орындарымызды роботтар жаңағындай ауыстырып жатыр деп, жаңағындай үкіметке қарсылық танытып, наразылық тудырып, жаңағындай сөйтіп көшеге шығып жатты да. Мен ойландым, мүмкін болашақта сондай барлық салалар сондай болмай екен, бүкіл мемлекеттер сондай болмай екен деп ойладым да. Демек мен сол саланы меңгеретін адамнан маманы болсам ба деген жаңағындай ой келді. Сосын жаңағындай өзіміздің Қарағандыдағы техникалық университетке барып профессорлармен сөйлестім, ақылдастым, қандай мамандықтар бар деген сияқты. Сол мамандықтар арасында автоматтандыру мамандығын жаңа ұнаттым. Өйткені жалпы бүкіл әлем автоматтандыру саласына жаңдай қатты дамып кетеді деген бір әлемдік тәжірибесі бар. Иә. Болған үшін. Үндістанда, Англияда, Германияда жаңдай мысал елдерінде жұмыс жасадым, үлкен жобаларға қатыстым. Сол жерде тәжірибе алдым. Содан кейін өзімнің компаниямды ашып, оңтүстік Африка елінде тапсырыс алып, сол жерде бір үлкен Қазақстанда кәсіпорын оңтүстік Африкадан алды ма тапсырыс, или қалай болды? Мен өзім компанияны ашып, компанияңызды аштыңыз. Оңтүстік Африка еліндегі бір мұнай мекемесінен тапсырыс алып, сол жерде теңіздегі платформа дейді ғой, сонда автоматтандыру жүйесін орнаттым. Өзімнің бір инженерлерім болды. Сол жердегі жергілікті компанияларға тәжірибемен бөлісіп, оқыту жасадым және де. Мына кәсіпті бастағалы бері бүгінге дейін қандай да бір инвестиция тарту немесе кредит алу деген болды ма? Немесе үкімет тарапынан бір жеңілдік, басқа да бір бағдарламаларды қолдандыңыз ба? Жалпы қаржыландыру мәселесі өте қиын мәселе жалпы. Бірақ мен өз басым кредитті алудан бас тартам. Мүмкіншілікпен бастау деп ойлайсыз ғой? Иә, бар мүмкіншілікпен бастау және де егер де сырттан бір қуатты кісілер инвестиция жасайын десе, біз қарсы емеспіз жалпы. Нарықтағы сіздің бәсекелес басқа да кәсіпорындар бар шығар, олармен қарым қатынас немесе сіздің ерекшеліктеріңіз, сіздің қызметтеріңіздің қалай бір біріңізбен бірге, қандай да бір жобаға бірге кіре аласыздар ма? Бәсеке қалай болып жатыр? Бірігіп жасауға әрқашанда есігіміз ашық. Біз басқа да мекемелермен сөйлесіп жатамыз әрқашанда. Жалпы бәсекелестікке айтатын болсақ, қазақстанда жалпы бұл салада бәсекелестік өте төмен. Нарықта орын енді өте көп, тапсырыстар да өте көп. Оны жасайтын компаниялар аз болғандықтан бәсекелестік қатты сезінбейміз әзірше. Ал мынау соншама бізге қажетті дүние ме IT жалпы? Сол бізге қаншама қажетті, не үшін қажетін айтып берсеңіз қысқаша. Қазір білесіздер, әлемдегі ең үлкен ондықта компаниядан жетеуі IT компаниясы болып саналады. Өте үлкен табыстар табады және де мемлекетке беретін салықтар да өте үлкен, үлестер де үлкен. Жалпы
бүкіл әлемдегі бүкіл информацияны өздеріне жинап, жаңағыдай жалпы дүние жүзінде білетіндей де жағдайда да олар. Әрине, ақпарат деген қазір ең қымбат, ең қажетті нәрсе ғой. Қазір 21-ші ғасырдың енді алтыны дейді ғой жалпы. Ақпараттық технологиялар, иә. Алдыға қойған жоспарларыңыз қандай? Келешекті қалай көріп отырсыз мысалы өзіңіздің кәсібіңізде? Жалпы осы өзіміздің жобаларымызды негізі Қазақстан нарығына шығарып және де басқа да шетелдерге шығарып дамсақ деген ойларымыз бар. Онымен қоймай жас мамандарды дайындау ниетіміз бар. Мысалы Қазақстан нарығындағы ақпараттық технология кәсібімен шұғылданатындар біздің алдымызда қандай мысалы басқа да мемлекеттерге осы қызмет түрін сатуға болады сіздің ойыңызша? Енді IT саласында жалпы шекара деген жоқ. Кез келген нарыққа өнімдер сата аламыз. Мүмкіншілік бар Қазақстанда. Жалпы Қазақстанның потенциалы өте жоғары. Өйткені Қазақстанда 98% адамдар білім алған. Басқа елдерге қарағанда дүниежүзінде біз өте алдамыз білім жағдайында. Және де біздің жастарымыздың математикаға жалпы программалауға өте қабілеті жоғары. Жалпы байқаным сол білімге деген талпыныс қатты жұмылдырады бізге. Бізге бір жігерлендіру керек. Жалпыға мемлекет тарапынан бір қаржыландыру болса деп ойлаймыз көне. Бізге үлкен табысқа жеткен үлгі керек та бізге. Оны барлығымыз бірігіп жиналып бір өнімдерді өзіміздің өнімдерді көтерсек мемлекет болып, онда біздің жастарға үлкен өнеге болады, ғылыми жетістіктерге жетеді деп ойлаймын.